биылғы жылдың қаңтар сәуір айларында ел аумағында чиатай тайнжинг инвестициялық компаниясының ұйымдастырушылары әлеуметтік желілер арқылы азаматтарды қаржы пирамидасына шақырған оның құрамына 27 солтүстік қазақстандық кіріп 22 миллион 700 мың теңгесінен айырылды бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында экономикалық тергеу департаментінің мамандары айтты солтүстік қазақстан облысы бойынша экономикалық тергеу департаменті хермес қаржы пирамидасына қатысты қылмыстық істі сотқа дейін жеткізді бұл пирамидаға өңірден 15 салымшы 15 миллион 600 жүз тенгесін теңгесін салып алданып қалған сонымен қатар ел аумағында тараған чиатай Тайджинг компаниясының ұйымдастырушыларына қатысты қаржы пирамидасын құру және басқару фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды департаментом проводится доуе расследование в отношении пирамидаларының саны өсіп жатыр қаржа пирамидаларының белгілері бар алты жарым мың сайт шоттар бұғатталды соған қарамастан шия тай инвестициялық компаниясы ұйымдастырған пирамидаға жетпіс жеті жиырма жеті өңір тұрғыны жиырма екі миллион жеті мың теңгесін салған сонымен қатар qнет қаржа пирамидасының ісі бойынша да тергеу жүріп жатыр бұл қаржа пирамидаларының құрбандары 31 жастан алпыс жасқа дейінгі адамдар қаржа пирамидасына 72 салымшы өзінің 82 екі миллион теңге сомасын сеніп тапсырған көбінесе алаяқтар өз қызметін қаржа пирамидасы деп атамайды өздерін инвестициялық кәсіпорын ретінде көрсетеді